Ел алдында күрделі міндеттер мен сын қатерлер тұр. Әлемдік сауда көлемі төмендеп, барлық валюталар өзгеріске ұшырады. Әрине, осының бәрі барлық елдің ұлттық экономикасына теріс ықпалын тигізеді. Осындай қиын қыстау тұста депутаттардың бастамасын қолдаған елбасының үндеуін сарапшылар мызғымас бірлікті нығайтып, елдің еңсесін көтеретін маңызды қадам деп отыр. Мы все должны понимать, что экономикалық қиындыққа қарсы күрес тек экономикалық тұрғыда ғана атқарылмай, саяси қадамдар да жасалуы тиіс қой. Осы тұста кезектен тыс сайлаудың мән маңызы зор. Экономиканың жаңа инновациялық секторын өркендетудің жолдарын белгілейтін жаңа тұлғалар келеді деген сенімдеміз. Меніңше, кезектен тыс сайлау мемлекеттік шара ретінде ғана маңызды емес, халықтың жағдайы үшін жасалып отырған амал. Видим на примере отдельных стран. Біз сыртқы ауыпке тойтарыс берудің амалдарын дергезінде жасап үлгеремеген елдердің даму барысын көрдік, білдік. Сондықтан біз осындай уақытта еле бекшелеген оң қадамдар жасауымыз қажет. Бұл оң шешім. Парламенттің жаңартылған құрамы қазақстандық қоғамның шынайы келбетін айқындауы тиіс. Елбасының мерзімнен бұрын сайлау туралы шешімін дұрыс деп санаймын.